Телеграм каналдан қалай өзімізге қажетті көрнекілікті іздейміз деген екен. Бұл жерде міне мына онлайн педагог көрнекілік дегеннің үстін басамыз. Мына жерде поиск тұр, поискті басамыз да мына жерге хэштегпен жазамыз. Маған қазір бағалау қажет. Бағалау. Іздеу батырмасын басамыз. Міне 16 бағалау бар. Мына жерден былай бүйтіп көре береміз. Бағалаудың түр-түрі шығады. Ал егер сізге сергіту сәті керек болса, сергіту дейміз. Сергіту, мінекей сергіту 5 шығып тұр. Былай іздейміз. Үстінде музыкалары бар мына жерде сергітудің. Телеграм каналдағы көрнекіліктерді іздеу түрі осылай. Өзіңіздің іздеген көрнекіліктің атауын жазасыз ғой. Мысал үшін Ахмет Байтұрсынов керек болса, хэштег Ахмет Байтұрсынов. Оқуға құштар керек болса, хэштег оқуға құштар мектеп.